тайландта өткен жылы үңгірде қамалып қалған оқушыларды құтқаруға қатысқан маманның бірі көз жұмды бейрут -пак бар арнай операция кезінде жұқтырып алған вирустан қайтқан бұл осымен екінші құтқарушының өлімі еске сала кетейік өткен жылы маусым айында тайландта 12 баламен бала мен оның жаттықтырушысы үңгірге саяхаттап барып жауыннан қамалып қалған еді бірнеше аптаға созылған операция барысында жас футболшылар сыртқа аман есен шығарылды бірақ құтқару кезінде бір әскери қаза тапқан болатын